Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге мен Жансая. Бүгін самсаны қазанда пісіретін боламын. Бұл самсаның тандырдан шыққан самсадан еш айырмашылығы жоқ. Өте дәмді, ерекше әрі сочный болып шығады. Менің арнама тіркелмеген болсаңыз тіркеліп қойыңыз. Өйткені алда көптеген тағам түрлерімен бөлісетін боламын. Ең алдымен ыдысқа ұн салып аламыз. Үстіне бір жұмыртқаны жарып саламыз. Тұз, бір шай қас 9% уксус және сұйық май құямыз. Аз-аздан су қоса отырып қамыр илейміз. Бетін жауып демалдырып қоямыз. Қамырымның июі қанды. Енді қамырымды екі бөлікке бөліп жасап қоямын. Қамыр жаюды бастаймын. Қамырымды жайып болдым. Енді үстіне еріген сары майды барлық жеріне жағамын. Қамырымды осылай орап шығамын. Пакетке салып, холодильникке 20-30 минутқа салып қоямыз. Етті және қойдың құйрық майын майдалап көбіктеп турап аламыз. Үстіне туралған пияз саламыз. Тұз, бұрыш, дәмдеуіштер саламыз және шамалап газдалған су құямыз. Жақсылап араластырамыз. Қамырымды осындай ұзындықта кесіп шығамын. Екі шетін қысып алақанмен басамын. Сол кезде осындай дөңгелек болып шығады. Осындай кішкентай жуан оқтаудың көмегімен жайып шығамын. Ортасына салмасын салып түйемін. Самсамның бетіне жұмыртқаның сарысын жағып шығамын. Үстіне күнжіт мак сеуіп шығамын. Асты жағына жұмыртқаның ағын жағып, қызып тұрған қазанға жабыстырамын. Бетін жауып, жай отта 40-45 минут пісіреміз. Мінеки қазанда піскен самсам дайын, өте дәмді болып шықты. Міндетті түрде сіздер де дайындап көріңіздер. Егер видео ұнаған болса, лайк қойып, қоңыраушаны басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.